Сот құрамына қарсылығыңыз бар ма, жоқ па? Жоқ. Бакирова, хатшы Қанапьянова, прокурор Тамаев. Тамаев па, Жоқ, иә? Самаев па? Тамаев. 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 Аха. Қарсылығыңыз жоқ. Так, сізде қорғаушы бар. Қорғаушы, аты жөніңізді айтыңыз. Қостанай облыстық адвокаттар алқасының адвокаты Какимов Аскербек Салимгереевич. Қорғау өкілдік өту туралы хабарлама 73-ші, иә? Иә, бердім, иә, 73-номер. Иә, 73-номер. 24 қыркүйек, иә, берілген күні. Иә. Хаттаманы толтырған тұлға, аты жөніңізді айтыңыз, қайда істейсіз? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Аты жөнім Бекенов Данияр Болатович. Павлодар қалалық санитария кабинет басқармасының жетекші маманымын. Так. Так. Так, сөз Бейсенбай Руза Зайкенқызына беріледі. Сіз айтасыз ба, жоқ қорғаушыңыз айта ма? Өкілі, мен сөйлеуге. Құрметті сот, Павлодар қалалық санитарлық эпидемиологиялық басқарма бақылау басқармасының жетекші маманы Бекеновпен 2021 жылдың 16 қыркүйегі күні номері 556 Бейсенбай тегі Руза Зайкенқызына қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-бабының бірінші бөлігіне сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылған. Хаттама бойынша құқық бұзушылық былай деп көрсетілген: Павлодар қаласы, Естай қаласы, Естай көшесі, 136/1, СМАК дүкенінде сағат 16:09, 9 қыркүйек 2021 жылы медициналық бүкпесі болды және